Ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірменді телекөрермен, төл арнаның тікелей эфирінде танымды сазды Күн Шуақ бағдарламасы, эфир тізгінінде Күн Шуақ Жәми. Қымбатты көрермен, бүгін журналист, ақын Ботагөз Баймұханқызының дүниеге келген күні. Ол телевизия саласының ілгерілеуіне, жазба жырдың жандануына, ақсүйек өнердің алға басуына сүбелі үлес қосты. Бағдарламамызды Ақ жайықтың ақ боташының әдемі әнімен бастаймыз, бізбен бірге болыңыздар. Қымбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасы тікелей эфирдегі өз жұмысын бастайды. Бүгінгі біздің студиямыздың сыйлы меймандарымен таныс болыңыздар. Султан Даутов, Атамекен ерлер би ансамблінің балетмейстері. Және де біздің ортамызда дәл осы Атамекен ерлер би ансамблінің бишілері. Алишер Аманжолов, Ерболат Сүлеймен, және де Айдар Сахратов. Хош келдіңіздер. Студиямыздың төрінен табылғандарыңызға, алтын уақыттарыңызды арнап, бағалы уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге алдымен үлкен алғысымызды білдіреміз. Атамекен ерлер ансамблі жайында біздің көрермендерге ақпарат болсын. Қай уақытта құрылдыңыздар? Қазір құрамда қанша жігіт бар? Толық ақпаратты айта өтсеңіз. Енді ең алдымен шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Бүгін осы студияда болмағалы өте көп болған екен. Саған қолпыз кәдімгідей. Біздің енді жергілікті үлкен арнамыз. Шақыртуларыңызға өте кеше қуанып, сондай бүгін қуанышпен келіп жатырмыз. Өзіміздің бір себептеріміз де бар келіп жатырған сіздерге. Жалпы енді ансамбльден бастамасын бастасақ жөн болар деп есептеп отырмыз. Сол себептен қазір Атамекен ерлер би ансамблі. Біздер толық ерлер деп атауын қойған себебі де сол. Кілең жігіттер ғана билейді бізде. Қыздардың мүлдем қатысы жоқ бұл ансамбльге. Осы жылдың қаңтар айынан бастап құрылған болатын біздің ансамбль ел аузында қазақия деп аталып кетті. Көбі қазақия деп біледі. Негізгі атауы Атамекен ерлер би ансамбль болып келеді. Ең басында 10 жігіт болып құрылған. Одан кейін енді біздің жігіттер оқу бітіріп жұмысқа Астанаға шақыртылады. Енді біздің батыстың жігіттерін өте жақсы көреді ғой. Алматы, Астана, Қызылорда болсын, қай жақтың өңірі болмасын, біздің батыстың өнерлі жігіттеріне жаман қызығады бізде деген. Сол себептен сол шақыртуды қабыл алып, қазір біздер 8 жігіт қалдық. Осы составпен, осы құраммен бұйырса, жағымды жаңалықпен осы өзіміздің Ақжайық өңіріне есеп беру концерті, таныстыру концертін бұйырса берейін деп тұрмыз. Жігіттерден жасақталған шығармашылық ұжым Оралда, жалпы республикамызда республика бойынша алғашқы ұжым ғой. Алғашқы ұжым жалғыз ерлер ансамблі болған. Басқа енді жалпы билер, ерлер би ансамблі жоқ та, бірақ би билеп жүргендер бар басқа өңірлерде. Бірақ біздің ұйғарымыз бойынша баядан бері, көптен бері ойлап жүрген бұл іс болатыны өзім үшін соны қолға алып, басшылық соны қолдап, Аллаға шүкір, қазір ең алғаш болып, біз республика бойынша ерлі би ансамблі болып тұрмыз қазір. Жақсы, керемет. Ал енді жағымды жаңалықпен жалғастырайық. Өздеріңіздің көрермендеріңізге әдемі таныстыру кешін, өнер кешін ұйымдастырғалы жатырсыздар. Осы турасында толығырақ айтсаңыз, сонымен қатар бүгінгі біздің эфирімізді тамашалап отырған көрермендер осы бір өнер кешіне әдемі билеттерді де ұтып алуға мүмкіндігі бар. Қандай шарттарыңыз, қандай талап қоясыздар? Ең алдымен концертпен келіп отырмыз. Ең бірінші жаңалығымыз бұл таныстыру концерті болады. Алла қаласа 16 қазан күні аптаның ортасы әдейі қойып отырмыз. Сол күнге сәрсенбінің сәтті күні деп. Кешкі сағат 7-де, яғни 19:00-де Атамекен өнер ордасында осы батыстағы ең үлкен ауқымды залға концерт залына баршаңызды шақырамыз. Билет құны не бар 1000 теңге. Әдейі онды да қарастырды, халқа қолайлы болсын деп 1000 теңгеден Тикетон сайтында сатылып жатыр, және қолда да кассада да бар. Енді екі билетті арнайы біздің көрерменімізге әкеліп тұрған жайымыз бар. Бір билет бізде сұрақ қойылады, соған жауабын алсақ, сол кісіге бір билетіміз болсын, және осы эфирге өзінің бір керемет
жолдауын білдірген адамға тағы бір билет ұсынайық. Тілегін жолдаған. Қымбатты көрермен, осы бір керемет мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Біздің төменде көрсетілген байланыс номерлерімізге әдемі тілектеріңізді, ақжарма тілектеріңізді жолдасаңыздар. Сонымен қатар біздің қазір Дулат Мырза қоятын, Сұлтан Мырза қоятын осы бір сауалға жауап берсеңіздер, бүгінгі эфирді көріп, сонымен қатар әдемі кештің куәсі болатын билет ұтып аласыздар. Ал енді сауалды жолдайық. Сұрағым. Менің сұрағым мынандай болсын, осы қазақ елінде аузымызда жүрген, жалпы ел аузында жүрген қазақтың көне биі қандай? Танымал халық биі ғой. Танымал халық биі қандай деп ойлайсыздар? Ел аузында жүрген. Жақсы, керемет қымбатты көрермен, дәл осы сауалдың жауабын білсеңіздер, төменде көрсетілген байланыс номерлеріне хабарласыңыздар, бізбен байланысып, сауалға жауап беріп, әдемі кешке билет ұтып алыңыздар. Біз сұхбатымызды одан әрі жалғастырайық, ал енді осы керемет кешке келеміз деп ниеттеніп отырған көрермен не күтеді? Не сұрасыздар көрермен? Енді қазір сізге бүкіл ақпаратты айтпаймын, себебі бұнда шақыртылған қонақтардың өзі де ақпаратқа, яғни біздер афишаға, дизайнға біздер үш-ақ адамды қойдық. Ол кеш жүргізушісі еліміз жақсы көретін, жалпы батыс өңірі емес, жалпы Қазақстан елі жақсы көретін Назар Аудар театрының беделді актері Ғазиз Ерболат болады. Ең бірінші қуанышты жаңалық, бәрі жақсы көреді деп ойлаймын ол актерді. Және Ақылбек Бектасов Құрманғазы оркестрінің солисті, керемет күйші, арнайы біздің бақытқа келетін болғасын Алматыдан арнайы соны шақыртып жатырмыз. Үшінші афишада тұрған біздің қонағымыз, енді біз білетін СНГ-ға танымал болған Didi Records командасының мүшесі Рафа деген жігіт, Алла қаласа, өзінің енді Фарида әнімен, сосын Асау әнімен танымал болған, бізде елде бір жастардан да бір көшбасшы болсын деген ниетпен біздің қонағымыздың бірі осы. Басқа қонақтарды енді құпия ретінде сақтап отырмыз, келген қонақтар ғана көрсін деген ниетіміз біздің. Демек, бұл кісілерден де өзге қазақ эстрадасында жалпы қазақ өнеріне қызмет қылып жүрген жандар болады. Болады, міндетті түрде. Жақсы, керемет, ал енді сіздердің дайындық қалай болып жатыр? Алғашқы концерт жоғары деңгейде, осындай керемет өнер ордасында өткелі жатыр. Бір толқу, қобалжу сезімдермен қатар дайындалып жатырған боларсыздар. Енді қобалжу шыны керек әрбір адамда болады, бірақ ондай ойбай біздер кәдімгідей тамсанып, өзіміз өнерімізді паш етуіміз керек дегеннен бөлек, бір қобалжу ондай алып баратырған жоқ бізде. Себебі біздерде кілең профессионал мамандар. Біздер енді қазір айта кетеріміз, кімдер жиналған жалпы бізде. Кілең профессионал мамандар, кәсіби мамандар, сол себептен сахнаны көрген мамандар болғасын, біздер қобалжу жоқ ондай алып бара жатырған. Қобалжу тек кілең бізде бәрі де жаңа туынды, соны халқа ең алғаш берейін деп тұрғандықтан кішкен қобалжу сол жағынан бар. Бүкіл берілетін билердің бәрі жаңа бізде қазір. Жалпы халық енді біздің Орал өңірі, жалпы батыста Атырау болсын, енді барып өзіміздің өнеріміз көрсетіп жүреміз, той топыр болсын, сахна болсын, сонда көріп жүрген билер, олар жай ғана деп айтуға болады. Бұл кәдімгі профессионалдық тұрғыда қойылған жаңа туындылар болады. Бір басқа қыр болады бұл жерде. Енді сценарийді айтуға олда да болмайды, себебі ешбір адам қазір сценарийді білмейді. Менің өзімнің режиссерім бар, Қарлығаш Қадырбекова деген. Сол сценарист Ақмарал Исхали сол ғана біледі, үш адам болды. Басқа ешкім қазір сценарийді білмейді. Біздер өзіміздің бір ешкімге айтпай, бір сондай бір құпия ретінде сақтап отырмыз қазір. Құпия болғанмен енді біздің көрерменге шет жағасын ұстайық, көрермен қызығып, тамсанып отырған болар, бұл не құпия болды екен деп. Барлығын бүтін ашып айтпасақ та шет жағасын. Енді шет жағасын айтатын болсақ, міндетті түрде қазақилықты дәріптейміз. Бұл жерде біздің айтатын өзіміздің әңгімеміз болады. Бұл жай ғана бидің концерті болмайды. Жай ғана бидің концерті емес, бұл басында айтылатын бастама кіріспе әңгімеміз бар біздің. Соңында не айтқымыз келгені бар, бұнда анық қанығын биді түсінбейтін адамды түсін алатын болады бұл жерде. Қандай мағлұматты жалпы бұл ансамбль бергісі келді дегенде түсініп кетеді бұл концерттен. Көрерменмен байланыс болады ғой демек. Көрермен, иә, соны әттеген ай осын айтатын бір адам болдау деген болу керек бұл жерде деген бір өзіміздің сондай бір шығармашылық идеямыз болды бұл жерде.
Жалпы концерт 4 блоктан тұрады бізде, 4 жанрдан. Соны ғана айталамын қазір. Жақсы, керемет, рахмет. Ал енді осы концертке тыңғылықты дайындалып жүрген Атамекен ерлер би ансамблінің жігіттерімен жақынырақ танысып алайық. Өздеріңізді біздің көрермендерге таныстыра өтсеңіздер, жалпы биге, өнерге деген әуестік қай уақытта басталды? Қатарға қай уақытта қосылдыңыздар? Әлішер мырза. Менің атым Әлішер Аманжолов. Мен Атырау қаласынан дүниеге келгем. Орал қаласына БХМУ университетіне хореография мамандығында 2020 жылы түстім. Со 4 жыл бойы оқып, со хореография мамандығын бітірдім. Өнерге деген Атырау қаласында грузин халық би Иверия деген ансамбльге 7 жасымнан келгем. Сонда 18 жасқа дейін сол бимен айналысып келдім, өнерге тамсанып. Халықтық биге, заманауи биге. Кішкентай кезімнен бері айналысып келдім. Атамекен ерлер би ансамбліне ақпан айында келдім. Жақсы, керемет. Жалпы біздің көрермендер өзіңізді ұлттық билерден гөрі осы Кавказ, грузин билерінен жақсы таниды ғой. Жақсы, керемет, рахмет. Жалғастырайық. Айдар мырза. Қайырлы күн. Менің есімім Сахратов Айдар болады. Мен жалпы өзім Бөкейорда ауданы Сайқын ауылынанмын. Осы би өнеріне жалпы өзім 12-13 жастан бастап келген сияқты, қателеспесем. Құрманғазы атындағы саз колледжін бітірдім. Қазір жалпы Қызылорда қаласында Болашақ университетте оқып жатырмын. Жоғарғы оқу орнында. Жалпы кәсіби ансамбльдемін. Бір жастар мәдениет сарайын салтанат би ансамбль жұмыс істеймін. Екінші осы ерлер, Атамекен ерлер би ансамбль қызмет атқарамын. Ал енді Атамекен ерлер би ансамблінің керемет кешіне дайындық қалай болып жатыр? Қызу дайындық күнделікті болып жатырған шығар? Дайындық күнделікті, қазір өте жоғары деңгейде деп айтуға болады. Өзіміз ойлағаннан да жақсы шығады деген ойдамыз. Жақсы, керемет, рахмет. Ал енді жаңа айтып жатырсыздар ғой, біріңіз 12 жаста, біріңіз тіпті одан ерте бастаған екенсіздер биді. Жалпы осы би өнерін қай жастан бастап дағдыланған дұрыс деп ойлайсыздар? Біздің жаңа өсіп келе жатқан жас бүлдіршіндерді қай жастан бастап баулыған дұрыс? Айтып жатады ғой жалпы кәсіби мамандар, дене буындары қатып кетпей тұрған уақытта ерте жастан бастаған дұрыс деп. Жігіттерге қалай ыңғайлы? Жігіттерге жалпы қалай айтсам екен, енді жаңағыдай ер адам ештеңеге ұстайды, 10 немесе 9 жасында қызығушылық пайда болған уақытта сол уақыттарды көрсетіп, онда да дұрыс биді көрсете білген дұрыс деп ойлаймын. Мен жаңағыдай қазір көбейіп кетті ғой, заманы сондай ма білмеймін. Енді қазақи немесе ұлттық билерді көрсеткен дұрыс деп ойлаймын. Сондай уақытта ер адамның қызығушылығы ашылады, жаңағыдай ештеңеге уақытта қызығушылығын арттырған дұрыс деп ойлаймын, 9-10 жас аралығында. Жақсы, жалпы өнерде де осы бір жақсы мен жаманның ара жігін ажырата білу керек қой. Жақсы, өздеріңіздің жандарыңызға қандай би жанры жақын? Ұлттық сол. Сіздерге де ұлттық пиғой демек. Жақсы, керемет, рахмет. Қымбатты көрермен, еске сала кетейік. Күншуақ бағдарламасы Ақжайық телеарнасының тікелей эфирінде өтіп жатыр. Бүгінгі біздің студиямыздың меймандарына қояр сауал, жолдар ақжарма тілектеріңіз болса, немесе дәл осы Атамекен ерлер би ансамблінің кереметтей кешіне билет ұтып алғыларыңыз келсе, төменде көрсетілген байланыс номерлеріне хабарласа аласыздар. Біз сіздердің хаттарыңызды, хабарламаларыңызды тағатсыздана күтеміз. Мазмұнды сұхбатымызды өз әннен кейін жалғастырамыз. Арна қосулы болсын. Қымбатты көрермен, тікелей эфирдегі сұхбатымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін біздің студиямызда қонақта жігіттерден жасақталған өнер ұжымы. Ал енді осы Атамекен ерлер би ансамблінің жеткен жетістіктері бағындырған белестері жайында айтайық. Жалпы Атамекен деген атауды жақында ғана алсаңыздар да, бұған дейін өнер саласында өзіндік қолтаңбасын қалдырып келе жатқан жандарсыздар, түрлі жетістіктер бар, түрлі байқаулар, түрлі сахнада өнер көрсеттіңіздер. Айта өтсеңіз. Енді тура қазіргі Атамекен ерлер би ансамблінің жетістігі жоқ. Себебі біздер жаңа жасақталған командамыз, топпыз. Атаудың өзі қазіргі біздің басшымыз, Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармония басшысы Бауыржан Ергенұлы берген болатын. Қазіргі жаңа филармониямен, яғни
бұрынғы филармония мен қазіргі атамекеніміздің біріктіруіне байланысты атамекеннің ордасы қалып, Ғарифолла Құрманғалиев атамыздың аты қалып, сондай қазір атау алдық біздер. Жалпы барлық өнер ұжымдарын бірізділендіру мақсатында өнер ұжымдарына атамекен деген атау берді. Иә, көпшілікке, иә, қазір деген өзгеріс өте көп болып жатыр. Мысалға, кезіндегі атау болатын болса, қазір атамекен, та-та-та-та-там деп кетеді, мысалға айтылғанда. Көбі атамекен іштегі ұжымдардың бәрі. Енді жетістіктері туралы айтатын болсақ, біздер жаңа жасақталған топпыз. Сондықтан да бұған дейінгі жетістіктер өте көп. Жеке өз басым болсын, немесе оған дейінгі жұмыс жасаған жерімнің. Енді бұл жігіттер, мысалыға ортадағы отырған Ерболат деген жігіт, бұл деген қай жерде жұмыс жасамады деген сұрақ бар да бұл жігіттің деген. Енді ең басында бұл жігітті мен 7-ші сыныбынан бастап білем бұл жігітті. Содан кейін Құрманғазы Саз колледжіне түсті, одан кейін Назерке ансамбліне де жұмыс жасады, Салтанат би ансамбліне де жұмыс жасады. Одан кейін ең бастысы ең алыста жұмыс жасағандардың бірі де бірегейі Алматы қаласындағы Салтанат ансамбль үлкен ұжымның мүшесі болып, сол жақта жұмыс жасап келген болатын. Жанымызда отырған Салтанат, қазіргі біздің өзіміздің Орал қаласындағы Салтанат би ансамблінің мүшесі, бұлар әр жерден біздер лауреатпыз. Бас жүлде секілді үлкен додаларды жарып жүрген жігіттердің бас қосылған ансамбль қазір. Енді тура қазір бір шақырту келіп тұр негізі, бірақ өте білмеймін, енді ең алғашқы шақыру өте алысқа болып тұр. Ол енді ойланып тұрмыз, басшыға айтамыз ба, оны айтпаймыз ба деген секілді. Үнді еліне шақырып жатыр. Осы ана айда шақырту келген болатын тура өзіме, бірақ мен айттым, енді басшылықтың өзіне жіберген дұрыс болар енді деп. Жетекші ретінде сізге жіберіп жатырмыз деп жатыр. Индия деп жатыр енді. 90 айы 12-сі мен шатыспасам 16-сы мекен аралығында деп жатыр, бірақ ол енді біздер әлі ойланудамыз ол жаққа алысып. Би өнерінің нағыз сынға түсетін уақыты ғой. Иә, негізі солай, бірақ енді шыны керек мына топпен, қазіргі составпен, құраммен қай жерге бармай, қай Европа болсын, бас жүлдемен бірінші орын айын мына жігіттерге, қазір шауып тұрған жігіттерге қиын болады ау, бізбен бірге додаға түсу қазір негізі. Себебі қазір енді өзім жасым қазір 36-да, енді бұлардың жасында мен болған өзімнің сезімімді білемін, қалай жанып тұрған кезім, бұлар қазір жанып тұрған кезі. Қай жерге сахнаның қай төңіріне жібермесін, қазір сол жерден өздерінің көрсетіп, алақ етіп, лап етіп жанатын кездері қазір деген. Сол себептен додаға біз мына составпен түспей ақ қойыңдар деген өзімнің ұсынысым бар енді. Өте қатты қазіргі құрам. Жалындап тұрған жастар. Жалындап тұр қазір деген бұл жастар. Жақсы, керемет, рахмет. Ал енді біздің көрермендерімізден келіп түскен WhatsApp әлеуметтік желімізге келген хабарламалар бар екен. Оқи өтейін. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы. Жігіттер, жарайсыздар, жалпы бимен айналсам деген уақытта ата-аналарыңыз қалай қабылдады деп біздің көрермендер өздерінің тілектерімен қоса сауалдарын да жолдап жатыр екен. Енді расымен көрерменді толғандыратын сауал көбіне ата-аналар жігіттердің, ер балалардың биге, өнерге барғанына қарсы болып жатады. Сіздердің ата-аналарыңыз қалай қабылдады? Ал жеке-жеке жауап бере кетсеңіздер. Жігіттерге сөз берейін мен жақта. Алишер, сізден бастайық. Кішкентай кезімнен мен заманауи биге қызығып, кішкене активный болдым да. Майкл Джексон биіне қызығып, соның бәрін мектепте билеп, уже ата-анама сөйтіп көріне бергесін. Мамам сол би үйірмесіне, грузинский биге бүйтіп апарды. Сонда мен до конца қалдым. Мамам қарсы болған жоқ. Әкем ондай дым ешін айтқан жоқ. Керісінше ата-аналарыңыз қолдау білдірді. Қолдау көрсетті. Өзіңе ұнаса болды. Сол мамандықпен кеттім. Жақсы, керемет. Айдар мырза. Өзіңе жігер енді еш қалай ондай қатты реакция қалдырған жоқ. Тек айтқан сөз балам дұрыс жүрді. Солмен бардық, өзіміз көрдік, оқуға түстік. Ешқандай қарсы пікір болған жоқ. Жеткен жетістігімізге қуанатта отырады тек. Осы жетістіктердің барлығы сол үйдегі ата-ананың қолдауының арқасы ғой. Жақсы, керемет, рахмет. Ал енді осы көрерменнің сауалына байланысты менде де бір сауал туындап отыр. Жалпы қоғамда жігіттердің би-билеп өнер көрсеткеніне екі түрлі көзқарас бар. Сіздерді қалай қабылдайды, көпшіліктің ой-пікірі, көбіне әлеуметтік желіде біздерде хейт деген бар, келіп жата ма сіздерге? Қалай қабылдайсыздар? Енді бұл топты біріктірген себебімді айтайын, ең бірінші біріктірген себеп біздің қазағымыздың ер мінезділігін осы би арқылы көрсету. Өзіміздің жанрымызбен.
соны біздер дәлелдей білдік деп ойлаймын. Енді екі пікірдің бірі, қазіргі таңда спортта жүрген ағаларымыз, бауырларымыз өте көп шақырту береді. Себебі қазақтың нағыз ер екенін, бұл біздердің берілетін бейнелердің өзі рухты көтеретін дүниелер көбінесе. Сол себептен пікір қазір белсенді жоғарылап кетті деп айта аламын. Себебі жігіттің нағыз жігіт екенін көрсетеді бұл топ деген. Сол себептен хейтерлер қазір жоқтың қасы оның қасында. Көрермен қабылдады, өнерді түсінетін көрермен бар ғой демек. Иә. Кәсіби өнерді қабылдайтын, әрине, бізде енді оған дейін қалай болып жүрді. Бүкіл ансамбльдің құрамы қыздар мен жігіттердің құралған. Ер адам болса да, қыз қасында болады. Немесе таза қыздар болады. Сол кезде қыздардан кейін ер жігіттермен барғанда кішкене андай болады да, жігіт қалай майысып келейді, неге олай деген сияқты. Сол сұрақтар ғой енді көбінесе, кішкене қызық емес па, қалай сіздерге бір түрлі емес па деген сұрақтар енді көне кездерде болды енді ондайлар. Енді қазір таза ер мінезділікті берілетін болғасын, ол біздер жасап отырған дүнияны басқа ер азаматтар енді жасау кішкен қиындау. Себебі біздерде деген секірме қимылдар бар, ауыр постановкалар бар. Мысалы бірінің үстінен бірін мініп, немесе өздерінің күштерін білдіретін үсті-үстіне мініп алып, поддержка дейді ғой біздерде. Соларды жасақталынатын дүниелер бар бізде. Физика өте қуя, өте күшті. Бізде қимылдар бар, сол себептен кәдімгі ер мінезділікке тән қасиет осы жерде туындайды да. Бізде деген. Сол себептен ердің ер екенін осы өнерменде дәлелдеуге болады екен деген бір сұрақ бар да. Болам екен деген сұрағым бар өзімде. Өнерде шектеу жоқ. Жоқ. Жақсы, керемет. Тілектердің легін оқи өтейін. Сәлеметсіздер ме, Күн Шуақ бағдарламасына ерлер би ансамблін көріп қуанып отырмыз. Өнерлеріңіз үстей берсін, биік белестерді бағындыра беріңіздер дейді. Ассалаумағалейкум, жігіттер, эфирден көріп отырғаныма қуаныштымын, өнерлеріңіз өрге жүзсін, аман болыңыздар деп біздің көрермендеріміз өздерінің тілектерін жолдап жатыр екен. Сонымен қатар біздің көрермендеріміз жаңа жолданған сауалдың жауабын WhatsApp әлеуметтік желіге жазып жатыр екен. Қымбатты көрермен, біздің төменде көрсетілген байланыс номерлерімізге хабарласып айтқан жауаптарды ғана қабылдайтынымызды еске саламыз. Сондықтан WhatsApp-қа келіп жатқан хабарламаларды бізге телефон тұтқасы арқылы хабарласып айтсаңыздар жөн болады. Бұның арасында дұрыс та жауаптар бар екен. Сондықтан көрерменді құлақ қағыс қылып қояйын. Айтып алып жиғанша бізге хабарласқан көрермен бар екен. Жауап бере кетейік. Қымбатты көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе, Күн Шуақ айналайын қызым. Мынау программаңды тікелей кешіріңкіреп көрдім, бірақ мына жас жігіттердің өнері жайлы, олардың би өнерінде жүргенін естіп отырмын. Адамдарына құтты болсын айтамын, өнерлерін көріп жүрсін, жоғары деңгейден, жоғарыдан биіктен көріне беріңіздер айналайындар. Енді жаңа бір сауал қойып еді, сол сауал бойынша менің ойымша ол Қаражорға қазақтың атақты биі және Қамажай деген қазақтың билері бар. Бәрекелді, керемет, рахмет, апа. Дұрыс па, дұрыс емес пе деп айтайын ба? Ал енді дұрыс, дұрыс емес екен, Сұлтан Мырза өзіңіз айтыңыз. Біздің көрермен апамыз, әжеміз ау ем, үлкен кісі ау бізде, есімін айтпады, иә? Апа, өзіңіз таныстырып жіберсеңіз. Мүшесімін, ардагер клубында. Есіміңіз кім болады, апа? Сәуле Нұрғалиева. Сәуле апа. Сәуле апа, енді сұрақ қойдым, сіздің жауабыңыз келді. Әрине өте дұрыс, ел аузында, жалпы қазақ аузында жүрген өте көне билердің бірі Қамажай мен Қара Жорға. Сондықтан да сізде Атамекен өнер ордасының үлкен концерттік залында өзім ұсынған билетпен шақырамын. Керемет кешке қош келіпсіз, Сәуле апа. Рахмет, соны қайдан аламын? Бұйырса, Алла қаласа, осы Ақжайық теле арнасының редакциясына келіп, Күн Шуаққа келдім десеңіз, сізге табыстайды. Хорошо, рахмет. Үлкен рахмет, апа, сізге де. Жақсы, керемет, рахмет, осылай хабарласып, белсенділік танытып жатқаныңыз үшін бізде сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Сұхбатымызды одан әрі жалғастырайық, ал енді өздеріңіз биші болғасын, түрлі сахнада жүргесін, қызықты оқиғалар да орын алады, неше түрлі жағдайлардан шығатын сәттер болады. Сол бір қызықты сәттермен бізбен бөлісе отырсаңыздар. Енді қызықты сәт дегенде бір қызықты оқиғалар көп болады ғой.
бір жерде бүйтіп қалдым, бір жерде сүйтіп қалдым, бір мен көңіл түсіретін бір жағдайды айтқым келіп отыр. Мына жерде өз басымнан өткен, мен енді бұған дейін ансамбльда да биледім, өзімнің ансамблімді құрып 2009-дан бері жалпы ансамблім бар ғой менің. Сонымен де түрлі додаларға барып жүрдім. Сонымен қатар жұптық орындау болды менде. Соңғы кездерде мен өзім айтқан болатын, осы 35 жасыма дейін соло дейді ғой. Яғни жеке орындаумен мен додаларға қатысып, сондай бір нәтиже көрсетіп, сосын барып жарысты қоям деп. Сол ең соңғы жарыстардың бірі Астанада өткен Шара Жүйінқұлова анамыздың атына қойылған дода болатын, Шара Жүйінқұлова атындағы. Сонда соңғы 2017 ме екен, 18 ме екен шатысып отырмын. Сонда жұптық биде екінші тур, бірінші турдан жақсы өтіп, екінші турға 5 минуттық уақыт беріледі сахнаға дайындалуға, әрбір жұп болсын, топ болсын. Сонда поддержка жасаған кезде қасымдағы жұбымның аяғын сындырып алған болатын. Сондай бір жағдай болды, келеңсіз жағдай, соны бір айтқым келіп тұр. Бір болады ғой сахнада бір жалғыз қызық емес, бір өкініште болады бізде сахнада. Сондай бір жағдай болған. Аяғын 5 минуттық сахнаға шыққанда аяғын сындырдым. Бірақ қасымдағы азаматшаның енді өзінің ерлігінің бірі гипс салды ол жерде. Жарыс басталуға 3 сағат уақыт бар. Бірақ біздер деген дайындық кезінде сондай бір қолайсыз жағдай болды ғой. Аяғын дәл сол жерде бір поддержка жасап, жерге түсірген кезде қате қойғанмын аяғын. Сөйтіп сындырып алған болатынбыз. Біздер барып гипс салдық. Ол жерде біз айғай шоқты, шық-шықты. Біздер мына жарысқа 6 ай болды дайындалып отырғанбыз. Біздер салдыртпаймыз деді, олар саламыз деді. Сөйтіп келіп, уақытша гипс деп аталады ғой. Соны салды. 3 жерден бекен, 2 жерден укол берді. Мынау 1 сағат жарымға ғана шыдайды деді. Бірақ біздер ешқандай жауап алмаймыз болған деді. Сіздер өздеріңіз қол қоясыздар, егер де шығам десеңіздер, бірақ біздер қарсымыз деді. Сіздерді дәрігерлер рұқсат берген жоқ? Иә, ешкім рұқсат берген жоқ, жюриларда ешкім рұқсат берген жоқ. Ан жақта жюриларға естіліп қалған екен, сосын бізді сызып тастаған, Оралдан келген осы жұпты сызып тастаймыз, біз мойнымызға алғымыз келмейді, ертең үлкен дау болады деп. Бірақ біздер айттық, біздер өзіміздің қолхатымызды жазамыз, біздер жарты жыл дайындалған бұл биді сахнаға небары орын алмасақ та да көрсетуіміз керек деп. Сондай бір үлкен келеңсіз жағдай болған. Соны айта өтетін өзімді. Құдай сақтасын енді одан кейін енді. Осы эфирді пайдаланып әріптесіңізден тағы бір мәрте кешірім сұрасаңыз. Астанада ол қазір өзі. Жұмысқа сол жаққа кетті. Жақсы, керемет, рахмет. Жігіттер, сіздерден де осындай бір қызықты оқиғалар, келеңсіз сәттер деп айтайын ба бәлкім. Сахнада болған бір оқиға, бәлкім дайындық барысында, алғашқы сахнаға шығып жүрген уақытта бір оқиғалар орын алған шығар. Ондай жағдай жалпы көп қой, бірақ қайсысы екен именно еске түспей тұр екен қазір. Қолтарын кескендерін айтыңдар шеше. Жақсы, рахмет. Көрермендердің сауалдарын оқи өтейін. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы Атамекен ерлер би ансамблін көргенімізге қуаныштымыз. Дәл осы жігіттердің қатарында болғым келеді, алайда студентпін, құрамға қабылдайды мекен деп біздің көрермендер сауалдарын жолдап жатыр екен. Ал енді студенттерді қабылдайсыздар ма? Енді осы жерде не жақсы сауал келген екен. Біздер құрамға қабылдаймыз. Біздің ойымыз өте қазір деген ауқымды. Бана айта өттім ғой, негізі 10 адам болып штат құрылған болатын бұл ансамбльге басшының ұйғарымымен. Қабылдаймыз, бірақ стажировка болады бізде. Сосын екінші бір мәселе, бізде диплом, болашақта диплом алу керек. Міндетті түрде. Егер студент болса, осы бағытта білім алып жату керек. Негізі, қазір мысалыға басқа бағытпен болса, білім алып жатырған, бірақ болашақта бәрі алу керек. Стажировка кезінде зарплата берілмейді, сосын диплом алғаннан кейін барып штатқа қосылады. Бірақ оған дейін үлкен дәрежеде өнер көрсетіп дайын болады. Өзін көрсету керек. Болады, иә. Міндетті түрде диплом соңғы жағында алу керек болады осындай. Өнер бағытында сыналамын, шыңдаламын деген жастарды қабылдауға дайынсыздар. Болады, бірақ қарастырамыз, бәрін бірге емес, қарастырамыз, ортаға келеді, өзіміз қараймыз, неше түрлі өзіміз сынақ берілетін дүнияларымыз бар. Қатты қорқып қалмаңыздар, қатты қорқпаңдар, ондай алып батырған бізде деген бір жануар емес біздің жігіттер, өте ұйымшыл біздің топ, сол себептен келіп хабарлассаңыздар болады жалпы.
Ал енді талаптарды да айта кетіңіз. Ақыры біздің көрермендер қызығушылық танытып отыр екен. Біле жүрсін, алдағы уақытта осы жігіттердің қатарында қосылғысы келсе, қандай талаптар болу керек, бойында қандай қасиет болу керек? Енді Күншуақ біздің жалпы мен ғой, енді бұны баяғыдан бері өрбітіп жүрген бұл идеяны, бұл жігіттерде жанып тұрған жігіттер жинағанда мен болатынмын. Біздің идея бойынша болашақта 16 жігітке дейін жеткізу, бұл ансамбльді 16 жігітке дейін жеткізу. Талап ең біріншіден өнерді бұған дейін білу керек. Не ғұрлым өнерге мүлдем жақын емес, мен жаңа ғана барып, тек бастайын деп жүрім, тек немесе бір заманауи бағытта білем дейтін болса, енді ол келмейді бізге. Себебі бізде кішігірім болса да фундамент керек. Біздер бастан аяқ бүткіл бәрін үйретуге қазір уақыт болмайды. Бізде концерттер өте көп. Сонымен қатар осы біздің есеп беру концерттен кейін жарыстарда болатын және выездной концерттерде болатын өте мәлім. Сондықтан да кішкене болса да бір фундамент болса, осы ұлттық бейдеге қатысы бар дейтін, солар хабарласа жақсы болатын еді. Базылық білімі бар жастар келсе? Иә, немесе болады ғой, кейбір ансамбльдерді енді кәсіби емес деңгейде ансамбльдер болады ғой, содан шыққан бишілер болса да болады. Қабылдауға дайын. Болады, болады. Ал енді жалпы осы би өнеріне біздің облысымызда, біздің елімізде қолдау қаншалықты бар? Жастардың қызығушылығы қандай? Жастардың қызығушылығы ер адамдардікі өте белсен төменге түсіп кетті. Өте төмен қазір. Бүлдіріп жатырған, мен өзім заманауи бағытта да, ұлттық бағытта да қатар алып жүрген адаммын. Қазір оны бүлдірген заманауи бағыт деп айталым негізі. Себебі заманауи бағыт кішкене ұлттық нақышқа қарағанда өте оңайлау. Өте оңайлау, шыны керек. YouTube-тан қарасаңда да үйреніп аласың, немесе біреуге барып та үйреніп аласың. Оның базалық тұрғысы болғанымен, бірақ бізде батыс өңірінде базалық тұрғыны қолданбайды, шыны керек. Мысалы, атауды білмейді бізде. Мысалы, бізде ұлттық биде, мысалы, осындай жеті позиция бар, 11 деңе неміз бар деген мысалы бар ғой. Өзімізде классикалық тұрғыда, ұлттық бағытта мысалыға, иә. Әрбір қимылдың атауы бар. Сол секілді заманауи бағытта да атаулары бар, оны қолданбай тұра жиеліден жаттап алып үйрететіндер көп. Сондықтан да сол заманауи бағытқа көбінесе қазір жастар, бүлдіршіндер соған қызығушылығы көп деп ойлаймын. Негізі соны бір ұлттық нақышқа қарай кішкене бұрмаласа екен деген өзінің бір тілегім бар. Жалпылама, себебі қазақтың біздің өнерімізді, қазақтың жалпы бар тұрғыны жоғалтпауымыз керек біздерден. Ең бастысы, мен қазір заманауи бағыттан кішкене алшақтап барып, осыны қолға алып жатырған жайым да сол. Бұл жігіттердің, мысалы, мен өте қуанғаным, бұларға айтылған кезде: «Султан, біз замандаспыз, біргеміз, бұл идея біздің де ойлап жүрген бағытымыз» деп біріккен себеп те осы болатын. Қазір жанып тұрған деген сол себеп. Соны біздер бір ұлттық нақышқа ердің ер екенін көрсететін дүнияны өзге елдерге біздер насихаттауымыз керек деп есептейміз оны. Жақсы, керемет. Ал енді көрерменге әдемі кеш ұсынғалы отырсыздар, көрерменге жалпы өздеріңіздің қорларыңызды таныстырғалы отырсыздар. Одан кейін қандай жоспар бар? Алдағы уақытта бір жаңа айту жасы түрлі ұсыныстар түсіп жатыр. Жарыстарға бару деген сияқты жоспарлар бар ғой? Жарыстар бар. Қазіргі енді ойлап отырмын, енді жоспар бойынша Қырғызстанға барып келуге болады келесі жазда. Бұл қаңтар айында құрылғаннан бері негіз олар хабарласып жатыр, анжақта бір танысым бар, өзім ол жарысқа қатысқанмын, бірақ банаға айтқан жұптық сайысқа қатысқан болатын, бас жүлде алып келдік біздер, елге өте қуантарлық жайықтай болған сол жылы. Енді осы топты көріп, олар тағы да хабарласып жатыр, енді топтық жарысқа сіздерді келтірейік, ой жақта үлкен дода болады. Негізі мен барғанда шатаспасам 40-қа жоқ бекен, елге елді деймін, со жақта деген. Өте үлкен сондай ұйымдастырылады, этні бағытта да, әртүрлі бағытта ұйымдастырылады ой жақта. Со жаққа апарып келем бе деген бір өзімнің ойым бар негізі, келесі жазда. Оны көрем бірақ. Тәжірибе жинау үшін де аса маңызды ғой. Иә, әрине, біздерде бір қорғада өзіміздің ансамбльдің қорымызға бір жүлделер жинауымыз керек қой негізі, шыны керек, ол болу керек. Әрбір қай жерге шақырмаса да, қай жерден шыққан жігіттер қандай додаға қатысты деген бір дәрежеміз болу керек. Сол себептен біздер додадан қашпаймыз, банаға айтқандай. Кәсібилік шыңдалатын сәт қой деп. Әрине, иә. Қай жерге, Европаға, негізі Европаға да барып келуге болады.
бірақ өзі кішкене қаражат жағы қалай болады екен деген бір сұрақ бар бізде. Жақсы, керемет. Ал енді осы жоспарлардың барлығы ойдағыдай орындалсын дейміз. Әмен, бұйырса. Бүгінгі көрерменге ұсынған екі билетіміздің бірін Сәуле апамыз ұтып алды. Әдемі сұраққа, әдемі жауабын айтып. Ал енді келесі біздің билетті қалай жасаймыз, қай көрерменге береміз? Бізде келіп түскен тілектердің барлығы бір-біріне ұқсас. Әдемі ақ жол тілеп жатыр. Алайда менің ойымша жаңа өздеріңіздің қатарларыңыздан табылғысы келетін студент жігітке берген дұрыс секілді. Егер сондай ойы болса, сіздердің өнерлеріңізді көріп, таныса берсін деген секілді. Өте дұрыс, мәй, күншуақ сен, қайшы маған десе. Дұрыс, өте дұрыс. Негізі осындай көрерменде, біздің концертке келіп, одан да қызығушылығын арттырып, неге келмеске. Бәрекелді, отыз сол жігіттікі болсын. Жақсы, керемет әдемі тілегін, сауалын жолдаған біздің студент жігітімізге болашақ осы жігіттердің қатарынан табылады деген ниетпен ұрымдап осы билетті берейік. Біздің редакциямызға келіп, өзінің билетін алып кетсе болады. Шақыртуымызды қабыл алып, студиямыздың төрінен табылғандарыңызға, әдемі сұхбат құрғандарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Концерт жоғары деңгейде өтсін, алдағы жоспарларыңыздың барлығы ойдағыдай орындалсын. Қымбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасының кезекті шығарылымы осымен тәмам. Шуақты күндерде жолыққанша.